Қарабалық ауданында мемлекеттік бағдарламалар бойынша қолға алынған жобалар тиімділігін көрсетіп жатыр. Жұмыссыздық азайып, шағын және орта бизнес дамуда. Бұл туралы аудан әкімі мәлім етті. Ілкімді істер өңір басшысы Құмар Ақсақаловқа таныстырылды. Аймақ басшысы бірқатар нысандарды аралап, тұрғындармен кездесті. Аудан орталығында орналасқан спорт кешенінде екі үлкен зал орналасқан. Спортшылар үшін баскетбол, волейбол, шағын футбол, тоғызқұмалақ және өзге де спорт түрімен шұғылдануға мол мүмкіндік бар. Мемлекет қолдауының нәтижесінде Қарабалық ауданында бұқаралық спортпен айналысатын тұрғындардың саны артқан. Жаңа спорт кешенінің ашылуына қатысқан облыс әкімі спортшылармен жаттықтырушылармен кездесті. Осындай спорт орталықтар көбірек болу керек. Одан кейін жаңа Олимпиадаға, Азия ойындарына дайындалатын азаматтарға бір индивидуалдық жоспар құрып. Бізде қазір сол 50, шамамен 50 спортшыларға осындай индивидуалдық жоспарды құрып, соны жасамақшымыз. Азия ойындарына жаңағы сол Олимпиадаға ертерек дайындалып. Бүгінде спортпен шұғылданамын деген жас буынға мүмкіндік мол. Мысалға, қазіргі таңда облыс бойынша 12 дене шынықтыру спорт кешені бой көтеруде. Биыл соның 5-і пайдалануға берілген. Өңірлерімізде осындай керемет спорт комплекстердің пайда болуын барлығы сіздердің арқаларыңызда, қолдауларыңыз арқасында. Енді тек спортшылар осындай спорт залда дайындалған балашалар болашақта жақсы үшкемір атамыз сияқты олимпиада шыңына шығады деген ойдамын. Құмар Ақсақалов жұмыс барысында орталық стадионға соғып, жөндеу жұмыстарының сапасымен танысты. Стадион бір мезгілде бірқатар спорт түрлерінен жарыс өткізуге қауқарлы. Зимой этого года, знаете же, да, в Турции, в Анталии. Осы жылдың қысында Түркиядағы Анталия қаласында суперкубок матчында Шымкенттің ордабасы командасымен ойнағанда біздің тобыл футбол командасы жеңген болатын. Міне, сіздерде сол команда секілді танымы болсын деген ниетпен осы допты табыстаймын. Араларыңыздан жеңіс тұғырынан көрінетін мықты аяқ доп шеберлері шықсын. Облыс әкімі жұмыс барысында тұрғындармен де кездесті. Қордаңған мәселелерін тыңдап, жауапты органдарға оларды шешу жолдарын қарастыруды тапсырды. Аудан әкімінің есебін тыңдап, барлық саланы дамыту бойынша нақты міндеттер жүктеді. Ағымдағы жылы аудан бюджеті 8 миллиард 253 миллион теңгені қамтыды. Оның ішінде ауданның меншікті кірісі 2 миллиард 747 миллион теңге. Республикалық және облыстық бюджеттен бөлінген трансферттер 5 миллиард 150 миллион теңге. Немесе жалпы бюджеттің 65% құрайды. Есептік кезеңде аудан бюджетінің кірістері 102,14%-ға немесе 2 миллиард 59 миллион теңгеге орындалды. Егістік алқабы 297,15 миллион гектар, оның ішінде дәнді дақылдар 210 мың гектар, майлы дақылдар 57 мың, мал азықты дақылдар 29,16 мың гектарды құрап отыр. Қарабалық ауданының әлеуметтік экономикалық дамуы тұрақты. Аудан әкімінің есебінше барлық сала жоғары көрсеткіштерге қол жеткізіп келеді. Жыл соңына дейін бұнда тағы бірқатар жобалар іске қосылады деп жоспарлануда. Бейбіт Нұрмұқанов, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы.